сәлеметсіздер. Бүгінгі өтетін сабағымыз to be етістігі. To be verb. Verb дегеніміз етістік ағылшын тілінде. Бұл етістіктердің ішіндегі өте бір маңызды етістік. Be етістіктері көп деген жерде қолданамыз. Әрі сондай-ақ көп деген студенттер осы етістікті дұрыс білмегендіктен көп жерлерде қателеседі. Енді осы етістік туралы айтып өтпекшіміз. Бұл to be етістігі, бұл be етістігі. Бұның түбірі осы be етістігі. Түбірі be. Бұның мағанасы, қазақша мағанасы бұл болу деген сөз. Бұл етістік. Көп студенттер бұны, көп адамдар бұны жұрнақ немесе жалғау деп үйреніп қалған. Бұл болу, етістік бұл. Енді бұл үш түрлі формада келеді. Am, is, are. Демек бұл қандай дегенде? Мен болсам деген. I am. I am, мен болсам. Бірінші жақта бұл болсам бұл кетеді. Мен болсам деген сөз. Мен болсам. I am a student. Мен болсам бір студентпін. Мен жерде am деген бұл болу деген сөз болсам бұл кетеді. Мен болсам. Бірінші жаққа осы am деген форманы қолданамыз. Ал is деген бұл үшінші жақ. Мысалға үшінші біреу, бөгде біреу. He, all, she, әйелдерге all, сол сияқты кез келген бір үшінші адам. Мысалға my father is a teacher. Менің әкем болса мұғалым. Жерде оның орнында he тұр. He is a teacher. All болса бір мұғалым. Бұның бәрі болса деген сөз. Егер сен болса you болады. You. You are a student. Бұл жерде осы am, is, are дегендер осы үш түрлі жаққа. Әр үшеуі үш түрлі форманда қолданады. Енді бұл қазақ тілінде көбінде жасырын болады. Сол себепті біз қазақ студенттер бұл білмей қалады. Мысалға I am a student дегенде мен студентпін дей саламыз. Мына мен болсам деген сөз жасырын болып қалады. Сол себепті біз бұны білмей қаламыз. Мен болсам бір студентпін. Қысқартып мен студентпін дей саламыз. Ал ағылшын тілінде I student деуге болады ма? Болмайды. He teacher деуге болады ма? Болмайды. Міндетті түрде he is a teacher. Ол болса мұғалім. Демек бұл жерде бұл етістік. Осыдан біз нені білеміз? Сөйлемді сөйлем қылып тұратын нәрсе ол етістік. Сөйлемнің ішіндегі ең негізгі жағы сөз табы ол етістік. Етістік болмаса ағылшын тілінде сөйлем болмайды. Сол үшін ал енді зат есімдер және сын есімдерді сөйлем қылатын нәрсе осы би етістік екен. Мыңдаған етістік бар. Етістіктер түрі көп қой білесіздер. Мысалға speak сөйлеу, walk жүру, run жүгіру, do істеу. Сол сияқты қаншама етістіктер бар. Солардың ішіндегі бір маңызды етістік не? Be етістігі, болу деген сөз. Енді қараңыз, бұны зат есімдерге осы be етістік арқылы сөйлеп мұрады. He is a teacher. She is a doctor. Ол болса дәрігер, сол сияқты. Енді қараңыз, сын есімдерге де осы be етістік арқылы құраймыз. Мысалға, I am happy. Мен болсам көңілдім. Happy деген сын есім. Оны be етістігімен құраймыз. Егер I happy десек болады ма? Болмайды ешқашан. I am happy болу керек. Мен болсам көңілдім. Қазақ тілінде қысқартып, мен көңілдімін дей саламыз. Болсам деген сөз айтылмайтын болғандықтан, біздің тілде осы көбінде біз жағы түсінбей қалатынбыз сондықтан. I am happy. You are lucky. Сен болсаң бақытсың. Қысқартып сен бақытсың дей саламыз. Бірақ ағылшынында you lucky болмайды. Міндетті түрде you are lucky. Сол сияқты he is lucky. Ол болса бақытты. Демек бұл сын есімдерді осы арқылы сөйлеп құраймыз. Міне I am sorry. Мен кешірім сұраймын. Sorry деген ағылшын тілінде бұл сын есім. Сол үшін I am sorry болып тұр. I sorry болмайды. Атасызақ болмайды. Не үшін бұл етістік. Етістік жоқ болып қалса сөйлем болмайды. Сол үшін I am sorry болады. He is sorry. Ол кешірім сұрайды. Бұл жерде is болмаса тағы да болмайды. He sorry деп болмайды. Өйткені бұл етістік емес. Егер етістік болса
онда болады. Би есіктерін алып тастап қолданамыз ол кезде. Мысалға тағы we are hungry. Біз болсақ, жаңа қарнымыз аш. Қарнымыз аш дегеніміз бұл жерде сын есім болғандығы үшін we are hungry болып тұр. We hungry болмайды. Бұл міндетті түрде қосылады. Тағы да they are my parents. Parents. Олар болса менің ата-анам. Қысқартып олар менің ата-анам дей саламыз. Олар менің әке-шешем дей саламыз. Бұл жерде мынау түсіп қалса болады ма? Бұл тағы да болмайды. Түсіндік қой, осы би етістіктері өте маңызды. Енді бұның би етістіктердің қысқарған формасын жалпы студенттер біледі. Мысалы, I am болса, I am дей саламыз. I am бұл, he is болса, his, she's, it's, it is, she is дегенде, it's, she's дей саламыз. You are, we are, біз сендер болсаңдар, немесе сен болсаң, we are, біз болсақ, they are, олар болса. Қысқартып, your, we're, they're дей саламыз. Есіктің болымсыз түрі, мен студентпін болса, мен болсам бір студентпін, енді емеспін болса, мен студент емеспін болса, не қосамыз? Бәріне not. I am not a student. Мен болсам студент емеспін. He is not a student. Ол болса студент емес. Яғни қысқартып, ол студент емес. Сол сияқты, we are not, we are not students. Біз студент емеспіз. Бәрлігінің осы формулаға болмыс түрді не қосамыз? Not қосамыз. Not қосамыз. Енді қысқартпа түрлері бар мысаға. I am not a student деген I am not. Қысқарта салу болады, I am not. He is not деген he is not. Немесе he isn't. Осы формада қолданады. We are not деген we are not. They are not болса they are not. Бұл қысқарған формасы. Үнемі жалғастық қараймыз, тағы қараңыздар. I am late. Мен кешіктім. Late деген кешігу бұл ағылшын тілінде сын есім. Сол үшін I late болмайды. I am late. Мен кешіктім. Мен болсам кешіктім деген қысқартып мен кешіктім. We are late. Біз кешіктік. Егер етістік болса, бұл би етістігі керек емес. Өйткені өзі етістік бар. Мысалы, мына сөйлемде. I hate exam. I hate exam. Мен емтиханды, экзамды, емтиханды жек көрем. I hate. Бұл жерде I am hate деп керек емес. I am hate деп айтпаймыз. Тікелей I hate. Не үшін? Бұл өзі етістік. Түсіндіңіз ба? Егер сын есім болса, қоясыз. Жаңа басында айттық, сосын зат есім болса, қоясыз. I am a teacher, I am a doctor. Зат есім болған үшін бір есім қойып тұрсыз. Мысалға міне, тағы да. I love study. I hate exam. I love study. Емтихан жек көремін, оқығанды жақсы көремін. Бұл жерде I am love деп қолдамайыз. Оны бәріңіз білесіздер. I love дегенде I am love болмайды. I love study болады. Жаңа тағы көрейік мысалы. I am sorry. I am sorry. Мен кешірім сұраймын. Бұл қателік болып қалса сізде. Sorry деген сын есім болғандығы үшін бұған I am sorry болып тұр. I sorry болмайды. Немесе sorry me болмайды. Sorry me қателік. Не үшін бұл сын есім? Етістік емес. Етістік болатын мысалы қараңыз. Excuse me. Мені кешіріңіз немесе айып етпеңіз жол сұраған кезде қолданасыз. Сол кезде excuse me болады. Тағы да forgive me болса кешір мені, кешір мені. Forgive деген етістік. Етістік болған үшін forgive me болады. Forgive me. Give me маған бер деген сияқты. Forgive me кешір. Етістік болатын болса бұл онда сөйлем болады. Ал сын есім мен зат есім болса сөйлем бола алмайды. Болдыру үшін не істейміз? Би етістігі. I apologize. Мен кешірім сұраймын. I am apologize болмайды. Не үшін бұл өзі етістік бұл. Verb. Verb. Сол етістік жоқ болған үшін мына жерлерде сын есімнің алдына сын есімдерге осы етістік қойдық. Бұл жерде керек емес. Түсінді ма? Енді қараңыз, бұның сұраған кезде ондай сөйлемдер, би етістігімен жасалған сөйлемдерді сұраған кезде, яғни сұраулы формасында би етістігі алдына өтеді. Жаңа бастауыштың алдына өтеді. Мысалға, you are a teacher. Сен болсаң мұғалімсің. Сұрағанда, are you a teacher? Бұл би етістігі алдына өтті. Are you a teacher?
siz muhammisiz ram. He is a doctor. Ол болса дәрігер. Сұрағанда, is he a doctor? Ол дәрігер ма? Сұрауын формасында бейетсігі алды деді. Сын есімдерімен болған сөйлемін мысалға. I am busy. Мен қарбаласым. Қазақша ұқсап қолады, мен безіп жүрмін. He is busy. Ол қарбаласы. Бизнесмен деген осы busy дегенде шыққан. I am busy. Сұрағанда, are you busy? Сіз қарбаласыз ба? You дегенсіз ғой. Сол үшін бейетсігі алды деді. Are you busy? Сұраулы формуласы осындай. Бұл өте оңай.